Соңғы уақытта емдом заттарының тапшылығы мен дәріханалардағы бағаның негізсіз қымбаттауы көпшілікті мазалап отыр. Қоймадағы дәрі-дәрмектер дәріханаларға барынша таратылып жатыр. Бұл мәселе облыс басшылығының бақылауында. Ел тұрғындарының коронавирус пен пневмонияға шалдығу салдарынан дәрі-дәрмек бағасының шарықтап кеткені жасырын емес. Мәселе тек бағаның өсіп қымбаттауында ғана емес. Халық емделуге қажетті препаратты таба алмай саңдалып қалды. Дәрмектердің жеткіліктігін тексеру үшін Ертіс адалдық алаңы жобасының өкілдері дәріханаларға рейд жүргізді. На данный момент азитромицина нет. Қазіргі таңда азитромицин жоқ. Таблеткалық антибиотиктердің басым бөлігі жоқ. Цефтриаксон, цефтри дегендерді жоқ. 3-4 күн бұрын бітіп қалған. Менің түсінгенімше дәрілер қоймаларда жоқ. Себебі көтерме қоймалардан алып сатамыз. Парацетамол да көп көлемде болған. Бірақ 3-4 күн болды, бітіп қалды. Оған ұқсас қызу түсіретін препараттар бар. Бірақ оның бағасы кішкене қымбаттау. Последний мы продавали, наверное, цефазолин по рецептам продавали. Дәріханашылар қоймадан түскен кейбір дәрілер 2-3 сағаттың ішінде сатылып кететінін айтты. Сондай-ақ дәрі-дәрмектер туралы ақпарат ұсынатын 133 анықтама нөмірі де істемей қалған. Кейбір дәріханаларға хабарласу мүмкін емес дейді Ертіс адалдық алаңы жобалық кеңсесінің басшысы. Сондықтан тұрғындар қиын уақытта дәрі іздеп табан тоздыруға мәжбүр. Понедельник. Мы получили. Дүйсенбі күні біз қызуды түсіретін дәрілерді, антибиотиктерді алдық. Барлығы алдын ала рұқсат қағаз ретінде қала дәріханаларына таратылды. Облыстың бізге қарасты барлық дәріханаларына жіберуге тырыстық. Қазір аздаған тауар сертификациялануда. Айта кетерлігі, сертификаттау процесі ұзақ уақыттыға жетеді. Сол себепті бұл қызметті қазіргі жағдайға қарай жеңілдетіп, уақытын қысқартса дегенде ұсыныс айтылды. Вот побывали сегодня на аптеках, провели рейд. Бүгін дәріханаларға рейд жүргіздік. Жалпы жағдай көңіл көншітпейді. Парацетамол, азитромицин сынды қарапайым препараттар жоқ. Сондай-ақ тағы бір мәселе дәрігерлерге рецепт беру бойынша. Рецептер электрон түрде беріліп жатыр. Сондықтан кейбір адамдар бір дәріханадан алған дәрісін басқа дәріханадан да барып ала алады. Ситуация где-то есть сегодня, где-то нету. Айта кетейік, Софарм фирмасының қоймасынан облыстың 194 дәріханасына дәрі-дәрмек жеткізіледі. Жалпы өңірімізде препараттар сақтайтын әрі 7 қойма бар. Самал Қалиқызы, Дәулет Қошқарбаев, Ертіс ақпарат.